Сейсенбі сәтті күн болсын деген тілекпен жаңа күн жұмысын бастады. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сейсенбіні сергек көңіл, сарқылмас күш қуатпен бастаған көрермен армысыздар. Бүгінгі барлық бастама оңынан болсын дейміз. Жаңа күн жақсылығымен келіп, баршамызға жарқын жаңалық тарту етсін. Бүгін қазан айының 22-ші жаңасы. Біз өздеріңізге әдеттегідей таңдық ақпараттар ұсынып, сырлы сұхбаттарға қанықтырып, көкейде жүрген түрлі сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Сондықтан төріңізде төл арна қосулы болсын. Ал қазір бағдарлама шымылдығын әдемі әнмен ашамыз, арнадан ауыспаңыз көрермен. Ұлттық құндылықтарымызды сақтаған, берекесі артқан киелі мекен, оның топырағы да, тауы мен тасы да ыстық. Әрине, ауыл деген сөздің өзі керемет қой. Ауыл қазақтың тал бесігі, қазақтың отаны, тағылымда тәлім тәрбиенің ордасы. Ауыл сан толқын ұрпақтың кіндігі, қаны мен маңдай тері тамған киелі мекені. Иә, дұрыс айтасың. Ауыл халқымыздың бойына нәр құятын алтын бесігі, ұлттық рухтың қуат алар қайнар көзі, жүгін арда, қазаны теңде болып көшпелі ғұмыр кешкен қазақ халқының ертеден ақ ежелгі мекені ауыл болғаны анық. Ауылдың иесі, тұрмыс-тіршілігі, ондағы ұлттық құндылықтар бәрі-бәрі тәлім-тәрбиеге толық шіркін. Ал осындай ұлттық болмысымыздың иісін қаған татулығы жарасқан ауылдарды бір арнаға тоғыстырған аудандардың бірі ол Жалағаш ауданы. Жалағаш ауданы сөз өрнегін оймақтап жырдан кесте тіккен ақын жазушылардың, ән өрнегін айшықтаған күйшілердің, атаңызға айналған даналардың мекені.
Осынау бірлігі мен тірлігі жарасқан ауданға биыл 80 жыл. Қадірменді көрермен, осынау мереке қарсаңда бүгін Жалағаш ауданынан арнай меймандарымызды шақырған болатын біз. Сәлден соң төрімізде болады, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Айта кетейік көрермен, егер өркениеттің өркесі болған Жалағаш ауданының тұрғындарын 80 жылдық мерейтойларымен құттықтайым десеңіздер мархабат, 27-90-20 байланыс телефоны сіздер үшін қызмет көрсетеді. Ал қазір хабарымызды психолог кеңесі Айдармен жалғастырамыз. Өзіңізді толғандырып жүрген сауалдар болса, психолог Сымбат Әбдірахманова барынша жауап беріп, пайдалы ақпараттар беруге тырысады. Сондықтан бұл айдарымызды күнделікті қалт жібермей тамашалауға кеңес береміз. Экранға зер салайық. Қымбатты көрермендер, өткен бағдарламада біз адамның өмірдегі өз орнын табу туралы ақпарат берген болатынбыз. Ал енді бүгін психолог Сымбат Әбдірахмановамен бірге бүгін адамның өмірдегі орнын қалай табу керектігі жөнінде ақпарат береміз. Сымбат ханым. Қайырлы күн, Жұлдыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біз алдыңғы тақырыбымызда адамдардың өз-өздерін дамытпаған кезде, өз орнын таппаған кезде қандай психологиялық қиыншылықтарға тап болатындығын айтқан болатынбыз. Енді бүгін біз өзіңді қалай дамытуға болады осы төңірегінде бірге әңгімелесетін боламыз. Әрине, адамның өз орнын табу, өзін-өзін дамыту бұл ұзақ әрі қиын процесс болып табылады. Себебі бұл жердегі процесс тек қана сен тек өзіңе байланысты. Өзің іздену керек, өзің жұмыс жасау керек, сенің қандайсың, сол нәтижеге ғана қол жеткізесің. Ал барлық табыстың кілті тек қана бұл сенің басында. Сондықтан да адамның басында не бар екенін тек адамның өзі ғана біледі. Енді ең алдымен өмірімді көп адамдар жаңағы бастап жатады. Келесі аптадан бастап мен өзімнің өмірімді өзгертемін, келесі айдан бастап мен жаңағы осымен шұғылдана бастаймын деген сияқты. Тек қана осылай айту немесе әлеуметтік желісіне жазып қою бұнымен басталмайды ешнәрседе. Адам өзінің өмірін өзгерту үшін, өзін дамыту үшін алдымен бірінші, яғни анализ талдау жасап алу керек. Қалай талдау жасаймыз? Бұл алдымен отырып, өзіңіз ойланыңыз, сіз өмірде қазір қандайсыз, кішкене кезде, бала кездегі армандарыңыз қандай еді, сол арманға қол жеткіздіңіз ба, жоқ па, неге қол жеткізбетіңіз, ол қол жеткізбеңізге не әсер етті деген сияқты. Одан кейін адамдармен қарым-қатынасыңызды қараңыз. Қарым-қатынаста сіз қандайсыз? Атаңызбен қарым-қатынасыңыз, әке-шешеңізбен қандай? Достарыңызбен қандай? Әріптестеріңізбен қандай? Қанағат етесіз ба, жоқ па? Не кедергі сізге? Осын анықтап алсаңыз, егер осы кемшіліктермен ары қарай жұмыс істеуге болады. Одан кейін табысыңызға байланысты қарым-қатынасыңызды қараңыз. Ақша табуда қандайсыз? Қанша қарызыңыз бар? Басыңызда кредитіңіз бар ма, жоқ па? Оны неге үшін алдыңыз? Оны дұрыс пайдаландыңыз ба, жоқ па? Осыған да талдау жасап алу керекпіз. Одан кейін бойыңызда жаман әдеттер бар ма? Бұл қашан пайда болды? Кейін пайда болды ма? Жақында пайда болды ма? Барлығын тізіп, осыларды мойындап алғаннан кейін барып қана келесі қадамдарға көшу керек. Яғни ең алдымен сіз қазіргі өзіңіздің жағдайыңызға талдау жасап алдыңыз. Талдау жасап алдыңыз, кемшіліктерді көрдіңіз, қай бағытта қалай жұмыс істеу керек. Мысалы, адамдармен қарым-қатынас құруда сіз тез бір адамдармен тіл табыса алмайтын болсаңыз, ашық болмасаңыз, өзіңізді ашуға жұмыс жасау керексіз деген сияқты әлсіз тұстарыңызды біліп алыңыз. Енді келесі, өмірде сіз нені қалайсыз, соны айқындау керекпіз. Көп адамдар өкінішке орай өмірде нені қалайтынын білмей жатады. Сондықтан да қай жерде жұмыс істегісі келетінін. Себебі көп адамдар жұмыс істеп жүруі мүмкін бір мекемеде, бірақ іштей армандары басқа нәрсе болуы мүмкін, басқа дүниені қалауы мүмкін. Яғни ішкі ниеті басқа нәрселерді, мен бұл жерде емес, басқа жерде өзімді көргім келеді деген сияқты ойлары болуы мүмкін, сол арманмен жүре беруі мүмкін. Сондықтан да сіздерге мен жеңілдеткім келеді. Егер сізде $1,000,000 болса, қай салада өзіңізді сол ақшаны жұмсап, өзіңізді дамытар едіңіз? Қай бағытта көрер едіңіз? Соны айқындап алыңыз, ары қарай сол бағытта жұмыс жасау керексіз. Біз айқындап алдық. Бізге не керегін? Енді біз сол бағытты өзіміз зерттеу керекпіз, зерттеу жүргізу керекпіз. Көбінесе адамдар өздерін дамыта бермейді, бірақ барлық адам, табысқа жететін адам өзін дамытып отыру керек. Егер сіз өзіңіздің табысыңыздың 3%-ын өзіңізді дамытуға арнайтын болсаңыз, яғни кітаптар алуға, немесе курстарға баруға, онда сіз 7 жылдың ішінде жалпы елдегі белді адам, осы саладағы белді адамдарға айнала аласыз. Ал егер
әрі қарай осылай жұмыс жасай беретін болсаңыз, 10 жылда сіз халықаралық деңгейдегі сол саладағы мықты маманға айналасыз. Сондықтан да ең үлкен инвестиция, ең қайтарымы мол инвестиция, бұл өзіңізге салынған инвестиция, өзіңізді дамытуға арналған инвестиция болып табылады. Психологияда маңызды дүниелердің бірі бұл елестету, яғни визуализация болып табылады. Өзіңізді мысалға қандай жақтан көресіз? Мысалы, үлкен дүкеніңіз бар ретінде көресіз ба? Жоқ, дәмхана ашқан адам ретінде көресіз ба? Сондықтан да бұның барлығы елестетіп, іші қандай болады, үлкен ба, кіші ма? Ішіндегі дизайны қандай болады? Кіреберіс ауласы қандай болады? Соның барлығын көз алдыңызға елестеткен өте маңызды. Бұл визуализация жалпы сіздің мақсатыңызға, орныңызды табуға көмектесетін бір қадам болып табылады. Жаңа айтып жатырмыз, кітап оқу керек деп, кітаптың ең бір пайдалы жері бұл миға жаттығу болып табылады. Яғни сіздің миыңыз үнемі жұмыс жасайды, ақпарат алып отырады, оны қорытып отырады. Сондықтан да миға үнемі қорек керек, сол қоректің бірі осы кітап болып табылады. Келесі, сіз айқындап алдыңыз, сіз не керегін түсіндіңіз, әрі қарай жоспар құру керексіз. Зерттеп алдыңыз, қандай бағытта не жұмыс жасау керек дегеніңізді. Одан кейін жоспар құру керексіз. Жоспар бойынша нені бірінші жасайсыз, қай айда жасайсыз деген сияқты бір жылға мысалы жоспар құрып алу керексіз. Жоспар құрғаннан кейін енді қарап отырмайсыз, әрине әрекеттену керек, еңбектену керек, еңбектің наны тәтті деп жатады. Сондықтан да үнемі алға қарай ұмтылу үшін еңбектену керек, жалқауланбау керек. Сонымен қатар жұмысыңыздың сіз жасап қана қоймай, әрбір аптада өзіңізге талдау жасау керексіз. Мынадай сұрақтар қою керексіз. Яғни, осы аптада мен не жасадым? Не жасау мен үшін қиын болды осы аптада? Мен егер мүмкіндік болатын болса, осы аптаны қайтадан өмір сүру, нені басқаша жасар едім? Және келесі аптада мен нені жасағым келеді? Яғни, осындай сұрақтарға жауап беру керексіз әр аптаның соңында. Өзіңізге осындай талдау жасап отыру керексіздер. Әрі қарайғы сіздердің өзіңді дамытуға арналғандағы тағы бір айтқымыз келетін дүние бұл кітап оқу. Кітап оқу бұл өте маңызды. Біріншіден сіз кітап оқу арқылы жан жағындағы адамдарыңызбен дұрыс қарым қатынас орната аласыз. Яғни кәсіби деңгейде болса, мысалы мамандардың арасында кәсіби кітаптар, ғылыми мақалалар, ғылыми жарияланымдар оқитын болсаңыз, сіз қасыңыздағы жаңағы әріптестеріңізбен сол салада еркін сөйлесіп, өзіңіздің пікір таласқа қосылып, өзіңіздің ойыңызды еркін айта алатын боласыз. Яғни сіз сол деңгейдегі адамдармен бірдейсіз. Ал енді кітапты оқу, көркем әдебиет оқу, ол қарапайым адамдармен де қарым қатынаста үлкен өзінің септігін тигізіп жатады. Әрі бұл біздің сөздік қорымызды молайтады. Өзінің үлкен жаңағы пайдасы бар. Жалпы зерттеулерге сүйенетін болсақ, өкінішке орай ересек адамдардың 80% кітап оқымайды екен. Соңғы 5 жылда мүлде кітап оқымаған адамдар өте көп болып табылады. Сондықтан да кітапты оқу керек. Кітаптың берер дүниесі өте мол. Енді құрметті көрермендер, сіздерге осы тақырыпқа байланысты бірнеше кітаптарды оқуға ұсынғым келеді. Бұлар «Магия утра» кітабы, одан кейін «100 шагов изменить жизнь». Осындай кітаптарды сіздерге оқуға біз кеңес береміз. Рахмет, Сымбат ханым. Өмірде адамның өз орнын табуы бұл үлкен маңызы бар мәселе. Адамның өз орнын тапса, ол өмірде бақытты адам ғой. Өзің жетілдіре отыру. Өзіңнің орныңды тауып, өзіңнің жақсы көретін ісіңмен айналысқанда сен жұмысқа барған сияқты емес, бір хоббимен айналысып жүргендейсің. Сүйікті ісіңмен айналысып жүргендей. Ол саған тек қана ләззат бермейді, сонымен қатар ол саған мол табыс береді. Өйткені сен ол істі сүйіп жасайсың, сүйіп жасағаннан кейін үлкен жетістіктерге жетесің. Жетістік болған жерде ол табыс та мол болатыны анық. Рахмет. Көрермендерімізге сіз айтқан ақпараттар маңызды болды деп ойлаймыз, өздеріне түртіп алды деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Алдағы уақытта да біз түрлі тақырыпты қозғайтын боламыз. Қадірменді көрермен, өздеріңізге уәде еткеніміздей төрімізге қадірлі меймандарымыз да келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Жалағаш аудандық экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімінің басшысы Жұпар Баймаханова, айтыскер ақын Нұрмат Мансұров және аудандық жастар ресурстық орталығының бөлім басшысы Нарбота Серәлі.
Жаңа күнің төріне қош келдіңіздер. Өздеріңізді көргенімізде қуаныштымыз. Енді мінекей Жалағаш ауданына бил 80 жыл толып жатыр. Торқалы тойларыңыз құтты болсын дейміз. Енді осы 35 мыңнан аса тұрғыны бар Жалағаш ауданының өткенімен бүгіннен бастасақ әңгімемізді Жұпар ханым. Енді айшықты шежіресі бар Жалағаш ауданы Қазақ СССР жоғарғы кеңес президиумының 1939 жылы 17 қазанында жарлығымен құрылған, құрамында бір МТС 14 қалқозы бар, орталығы Жалағаш поселкісі болып енгізілген. Енді бір шеті Қызылқұмды, бір шеті Қарағымды алып жатқан Жалағаш ауданының жері негізіне ауыл шаруашылығына қолайлы. Халықтың негізгі айналысатын саласы егін мен мал шаруашылығы болған. Енді Қарақұмды, Қарақұм қойнауын құтқа толтырып шопандарымыз, диқандарымыз ақ күріштің салысын тастып, елдің берекесіменен ырысын арттырған. Сол дәстүр әлі де жалғасып келеді. Сол біздің диқандарымыз, озат диқандарымыз бен мал шаруашылығының озаттары сол кезде уақытында кеуделерін алтын жұлдыз таққан. Сол дәстүр бүгінгі кейін ұрпаққа ерен еңбектері үлгі. Енді осы мына торқалы тойды да ауданымыз толығай табыстармен қарсы алып отыр. Ғасырға жуық уақыт деп есептесек те болады. Енді біздің аудан негізінен аграрлық аудан, айналысатын ауыл шаруашылығы, оның ішінде егін шаруашылығы. Биыл біздің диқандарымыз 11 миллиард 954 миллионның ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірді. 33 669 гектар жерге егін шаруашылығының дақылдарын екті. Орташа өнім 63 центнер. Біздің осы ауыл шаруашылығын қорытындылағанда аудандарымыз күріштен чемпион болды. Чемпион болды. Енді ол бекерден бекер табысталған жоқ. Осы өндірген өнімдер былтырғы жылмен салыстырғанда 6.4%-ға өсіп отыр. Сонымен қатар егін шаруашылығымен қатар мал шаруашылығында да өсім бар. Мал басы мүйіздері қара 2%-ға, жылқы жетте 5%-ға, түйе 1%-ға, оның ішінде ет өндіру 2.1%-ға, сүт өндіру 1%-ға, жұмыртқа өндіру 2%-ға артып отыр. Енді бұл ауыл шаруашылығымен қатар осы жыл сайын кәсіпкерлік жыл деп жылды жариялауға да Жалағаш ауданына жақсы табыстармен келді. Былтырғы жылы біздің 248 жобамыз 3 миллиард қаражатқа қаржыландырылған осы әртүрлі бағыттағы бағдарламалардан. Биылғы жылы да біздің ауданымыздың кәсіпкерлері 249 жоба миллиард 584 миллионға қаржыландырды. Оның ішінде бизнестің жол картасы бар, еңбек бағдарламалары бар. Сол екі бағдарламадан 700 миллионға жуық қаражаттарды біздің және шағын және орта кәсіпкерлікпен айналысатын азаматтарымыз алды. Және де енді Жалағаш ауданы қазір 80 жылдық мерейтойды көркейіп, жайнап, көріктеніп келе жатқан Жалағаш ауданы орталығында заман талабына сай мәдени әлеуметтік нысандары бой көтерген, және де сонымен қатар кәсіпкерлік нысандары бой көтерген. Енді үлкен жобалармен де қарсы алып отыр. Биыл Жалағаш ауданында 44 миллиард теңгенің инвестициясы жүріп жатыр. Оның ішінде ең ауқымдысы мына күн сәулесінен электр энергиясын өндіру Номад Солар жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің 19 миллиардқа жобасы. Сонымен қатар біздің халқымыздың көптен бері күтіп жүрген облыс әкімінің қолдауымен осы мына Жалағаш ауданында үлкен аурухананың құрылысы басталды. Және де мына газ желілерін тарту жұмыстары да осы биыл бізде басталып, осы кезде Жалағаш кентінің ішінде жүріп жатыр. Жұпар ханым, қазір толығырақ болған алдағы уақытта тағы тоқталатын боламыз. Енді осынау мерейтой қарсаңында тарихы терең, еңбегі ерен Жалағаш деген кітаптарыңыз жарыққа шығып жатыр. Сондай ақ неке Жалағаш жауһарлары атты Жалағаш ауданының ән жыр мұрасы, иә, осындай альбом шығып жатыр екен. Сондай ақ Жалағаш көшелері атты тағы да кітап жарыққа шығып жатыр. Енді бүгін осынау туындылардың авторы біздің ортада отыр, яғни Жалағаш жауһарлары альбомын өзіңіз шығардыңыз, Нұрмат мырза. Енді менде мындай қызық сұрақ болып отыр. Өзіңіз жалпы Сырдария ауданының тумасысыз. Енді неге Жалағаш ауданына мындай тарту сыйлап жатырсыз деген сұрақ, енді бұл көпшілік бізді тамашалап отырған көрермендердің де көкейінде тұрған сауал шығар бұл. Алдымен осыған жауап берсеңіз. Жақсы, енді Жалағаш Сырдария бір қатар жатқан, егіз айтылатын, арасында бір жік түспеген елдің де жұртының да тойды аралас, басқа
жасап жатқан шаралары да аралас қатар аудан ғой. Сондықтан Жалағашқа бізге Жалағаштың жаттығы жоқ. Біріншіден, екіншіден бұл Жалағаш жауһарлары кітап жалпы рухани қазынаны қамтыған бұл аудио жинақ. 1939 жылы құрылған, 2019 жылы қазір соң 80 жылдық аталып өтіп жатыр. Сол үлкен бір мерейлі шараның үстінде осы радио альбомды жасап жатырмыз. Мына 8 дискіден тұрады бұл радио альбом. Қазір мына бірінші дискі «Құнарлы мекен өнерлі өлке» деп аталады. Бұл жерде осы Жалағаш топырағынан шыққан тұлғалардың өз даусымен жазылған үнтаспалары бар. Осы нәрселер сақталған. Қалдан Батыр жайында жасалған хабар, әрісі бар, берісі бар. Осының барлығы осы дискіде қамтылған. Екінші Жалағаштардың қайнары, Жалағаштан шыққан біздің қазақтың белгілі ақындары бар. Қомшабай, Сүйініш, Темірше, Сарбаев. Осы ақындар күні бүгінге дейінгі Ғазиза Әбілді әпкеміз бар, осы аралыққа дейінгі Динара Мәлік қарындасымызға дейінгі үлкен бір жырдың поэзияның үзілмей келе жатқан көші бар. Осы ақындардың үздік өлеңдерін алып, біз дикторларға оқытып, осыған арнай диск ретінде радио антологиялық жасадық, поэзия антологиясын радио антологиялық жасадық. Үшінші ылдидан салса төс көзған үшінші дискі бұл Жалағаштың өнерінде өнері көшінде үлкен бір жыраулардың бір көші бар, керуені бар. Жұмабек Аққұлып қазіргі осы көшті бастаған ағамыз Берік Жүсіпов, Берік Саймағанбетов секілді осы беріге дейінгі, осы келе жатқан інілерімізге дейінгі осындай бір салқар көштің орындауындағы жырлар. Одан кейін ән жүргікпен жан тербеткен Елена Әбдіхалықова белгілі қазақтың таңдайына Алла бояу жаққан, құсы ұялатқан сондай бір тамаша талантымызға бір дискі арнадық. Бесінші Жалағаштан шыққан Жалағаш өз айтыскерлерімен де мақтана алады. Айдос Рахметовтің екі дүркін Алтын домбыраның егесі Мұхтар Ниязовтың жеке айтыстары жинақталған. Тұлпар өлеңінің текті туымы деп атадық. Одан кейін даланы кезген дауыстар, Жалағаштан шыққан әншілер бүкіл әлемді аузына қаратқан. Батырхан Шөкенов ағамызды айтсақ та болады. Осы ағамыз Тахауи Рахметов, осы әншілер, Құдайберген Бекіш, осы әншілер Жалағашымен сыртта мақтанады және Жалағашты мақтан қылады. Осы әншілердің жеке әндерін жинақтадық. Содан кейін көркемін, сұлу сезім, әсем әуен және құлаққа қорғасындай құйылған үн бұл Жалағаштың қазіргі мәдениетінде жұмыс істеп жүрген осы Жалағаштан шыққан әншілердің, сазгерлердің шығармасын осы жерге топтадық. Осындай дүние шықты. Өте ерекше екен, тақырыптар да ерекше. Ал енді мынау екі Жалағаш көшелері және тарихы терең, еңбегі ерен Жалағаш атты кітаптарда қандай ерекшелік бар? Бұл менде кішкене таныстыра кетсеңіздер, Нарбота. Тарих терең, еңбек ерен Жалағаш бұл кітапта жалпы осы Жалағаштың құрылған 1939 жылдан бері қарайғы барлық тарихы және де одан бері біздің ауданымызды басқарған басшылар және де осы Жалағаштың өркендеуіне, дамуына, Жалағаштың осы алдыңғы қатарда болуына үлес қосқан еңбек ардагерлері және де біздің батырларымыз, жыршы, әнші, барша спортшыларымыз жалпы осы Жалағаштың бүгінгі күнге дейінгі кескін келбетін бейнелейтін барлық осы батырлардың, осы барлық азаматтардың еңбектері жазылған осы тарихтерін еңбегі ерен Жалағаш деген кітаптың ішінде. Ал енді мемлекет басшысы халыққа арнаған жолдауында осы агроөнеркәсіп кешенін жан-жақты дамытуды тапсырған болатын. Осы орайда Алтын дән 2019 мерекесі ұйымдастырылған болатын. Және де өздеріңіз айтып өткендей чемпион атандыңыздар, құтты болсын. Және де межелеген мақсат орындалған шығар, осы көптер жиындары мол болған шығар. Тағы қандай өнім алдыңыздар? Одан бөлек мысалы айтып өткендей. Мен жоғарыда атап өттім, 11 миллиард 954 миллионның ішінде енді 33669 гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдары егілді ғой. Оның ішінде 21800 гектары күріш. Онымен қатар ескі жұмышқа, жаңа жұмышқа, бидай, мақсары, бау-бақша өнімдері, картоп барлығының ішінде қамтылып тұр. Сонымен қатар біз ауыл шаруашылығымен қатар мал шаруашылығымен дайын алсамыз, оның ішінде қазір мал шаруашылығында бізде өсім бар осы 9 айлықтың қорытындысында.
жаңа біттім, мүйіздер қара, жылқы, түйе, қой, ешкі, үйқыстарының да өсімдерінде бар. Сонымен қатар, енді қазіргі мына бюджеттің кіріс шағын молайтатын, халықты өз қолын өз аузына жеткізетін кәсіптің бір шағын және орта кәсіпкерлік қой. Осы шағын және орта кәсіпкерлік ауданда жақсы дамып келеді. Былтырғы жылдың өзінде де осы кәсіпкерлер 3 миллиардқа жуық қаржымен қаржыланды. Биылғы жылы 1 миллиард 584-пен осы бірінші қазандағы есеп бойынша. Бұның өзі біріншіден олар өздері жаңа жұмыс орындарын ашады. Биылға 700 жаңа жұмыс орын ашу керек болса, 637 жұмыс орын ашылып отыр бірінші қазанға. Оның ішінде тұрақты жұмыстар 619. Бұл дегеніміз халықтың өзінің қолын өзіне жеткізгені, және де екінші жағы салық түсімдеріне үлес қосады ол, және де жалпы саяси тұрақтылыққа да әсері бар. Осындай толағай табыстармен қарсы алады. Дұрыс, бәрекелді. Енді биыл жастар жылы деп жатырмыз, енді Нарбота өзіңізде біз әңгіме тарта отырсақ, жалпы жастардың осы ауданда спортпен шұғылдануы, өнерге, жалпы өнер саласымен шұғылдануы, жалпы қандай жағдай қарастырылған, осыған бір тоқталсаңыз, жалпы аудандағы жастардың белсенділігі қалай? Жалпы енді аудандағы жастардың белсенділігі қазір облыс бойынша өте жоғары деп ұялмай айта аламыз, себебі бізде енді жастар жылы деп жариялағаннан кейін жыл басындағы біздің ең бірінші мақсатымыз осы жастардың арасындағы жұмыссыздық деңгейін төмендету болды. Ол үшін ең алдымен біз осы жастармен, жұмыссыз жастармен, әсіресе ауылдың шет-шетінде жүрген, ауылда жүрген, одан бөлек кент орталығындағы жұмыссыз жастармен тікелей адрестік жұмыс, яғни әр жастармен адрестік жұмыстар арқылы оларды анықтап, олардың кәсіп ашқан жастар болса, оларды ИП ретінде тіркетіп, одан бөлек жұмыссыз жастар болса, осы мемлекеттік бағдарламаларға қатыстыру арқылы осы жұмыссыздықтың деңгейін төмендету, және де екінші бір мәселе ол аудан жастарының арасындағы қылмыссыздық деңгейін төмендету. Осы екі жұмыс бойынша біз жыл бойы белсенді атсалысып келеміз. Ол жаңағы спорт пен мәдениет бұл дүниелердің жойылуына үлкен себепкер болады. Біз енді қазіргі таңда біздің мәдениет саласында, спорт саласында өте жоғары деңгейде дамыған. Жалпы ауданда қанша жастар бар? Ауданда 8865 жас бар аудан бойынша. Енді бұл ретте жастардың спортпен шұғылдануы үшін 143 нысан қаралған, және де өнер мәдениет мекемелері 39 нысан. Енді бізде аудан жастар үшін ең жақсы бір жаңалық болған, жыл басында коворкинг орталығы ашылды. Ауданда және де барлық ауылдағы, аудандағы кітапханаларда да ол коворкинг орталығын ашу үрдіске айналып, барлық жерде ашылып, және де бір қуанатын жайт, ауылдық округтердегі кітапханаларда барлық интернет желісі қаралған, осы жастардың бос уақытын тиімді өткізуге пайдаланатын осы коворкинг орталықтары ашылды барлық жерден. Енді спорт саласынан келетін болсақ, бізде 2010 жылы жастарымыз спорттан әр айда бір чемпионды күтіп аламыз деп мақтанып айта аламыз. Оған дәлеліміз өзімізде куәгер болып жүрміз оған. Оразбай Арайлым есімді қарындасымыз екі дүркін Азия чемпионы атанды, және де жақында ғана әлем чемпионының қола жүлдегері. Одан бөлек Тынарбай Тілеген, ол кісі де әлем чемпионатының қола жүлдегері, Азия чемпионы, және кеше ғана Словенияда өткен Европа самбодан 70 килограмм жастардың арасында алтын алқа тақты, және де жеңістерін осы Жалағаш ауданының 80 жылдығына арнайтын бізге қуанышпен жеткізді. Одан бөлек облыс әкімінің кубогында ұйымдастырған осы мәдениет саласында жайдарманнан да жастарымыз республикалық деңгейде өнер көрсетіп, бұйырса кеше облыс әкімінің кубогында 3-ші орын иеленіп, республикалық сірелі бірінші лигасының финалында өнер көрсетеміз, жақында келесі жылы жоғары лигаға қарай ұмтыламыз деген сенімдеміз. Енді Нарбота мәдениет туралы айтып жатырмыз ғой, жалпы мәдениетті енді қолдауға көңіл бөлудің арқасында енді елді мекендерде жалпы ауыл клубтарының, кітапханалардың жалпы жұмысы қаншалықты жолға қойылған? Жұмысы өте жақсы деңгейде. Оған бір дәйек, көше кітапханалары деген бізде қазір үлкен қолға алынды. Барлық көшелерде осы кез келген адамға қолайлы керек кітабын оқып, және де орнына қойып кету үшін. Одан бөлек жақсы жаңалық, бізде 2019 жылдың осы 2020 жылға жақсы жаңалық осы мәдениет саласындағы және де спорттық нысандардың барлығы күрделі жөндеуден өтеді. Және де жақында бізде аудан әкімінің қатысуымен шабыт арт студиясы ашылды ауданда.
оның ішінде жаңа дыбыс жазу, жас ақындар үйірмесі, қол өнер үйірмесі, би үйірмесі дейтін осы ауданның жастарына тікелей ол кісілерге қатысуына үлкен ықпал жасап, бір қуанышты жаңалықтардың бірі болды біздер үшін. Енді бұдан бөлек біздің жастарымызды енді бос уақытын тиімді пайдалануға қазір енді кітап деген дүниені біз қолға жақсы алып жатырмыз. Себебі Инсайт кітап клубы құрылды. Қазір бізге кешкі уақытта енді жастарымыздың басын көп жұмыста болғаннан кейін қолдары тие бермейді. Сондықтан кешкі уақытта әр аптаның жұма күні кешкі сағат 7 жарымда ауданның жастарын басын құрап дейсіз. Бастарын құрап осы арнайы кітап оқитын жастар апта сайын жиналамыз. Басында 5-еу болып жиналғанбыз. Қазіргі таңда 30-ға жетті саны. Яғни әр келген сайын керемет бастама екен расымен де. Бір жас деген бір керемет несі бар. Өзіміздің белгіленген заңдылық дейді ғой. Яғни мен барсам келесі тағы бір досымды ертіп келемін деген сияқты. Керемет ол жақтан да осындай жобалар тұрақты түрде. Рухани аз қалатын нағыз керемет бастама. Біртіндеп толысып жатырсыз. Толықтырып өтсеңіз. Енді мына мәдениет саласы, спорт саласы жалпы жастарға жастардың көбірек көңіл бөлетін салалар ғой. Биылғы жылы мәдениет саласында мына кітапхана, аудандық кітапхана 52 миллионға ауыл ел бесігі жобасында республикалық бюджеттің қаражат есебінен күрделі жөндеуден өткізілді. Оның жылу қазандығы облыстық бюджеттің қолдауы есебінен. Және де осы мынау жастар ресурстары орталығы орналасқан ғимараттар жастар жылына байланысты күрделі жөндеуден өткізіледі. Және де мәдениет саласының да ғимараттары осы 5 нысаны күрделі жөндеуден өткізіледі. Олар да осы жастарға деген жағдай жасау. Дегенмен де енді осы ауданның мәдениет саласындағы бір шешімін таппай жатқан бір мәселе бар ма жалпы? Енді барлық жұмыстар жақсы табыстармен болғанмен арасында проблемалық мәселелер де кездеседі. Бізде енді ондай бір мынау аққыр шеткі аймақ, аққыр елді мекеніне, Мырзабайқұн елді мекені, Жаңаталап елді мекеніне жаңадан клуб, ауылдық клубтар салу мәселесі осы бар. Алдағы жоспарда салынады деген ойдамыз. Енді осынау айтулы мереке қарсаңында басқа қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр? Немесе 80 жылдық мерейтойларыңызға ертең Алла қаласа тойлайын деп отырсыздар бір жоғары деңгейде. Иә, енді осы 80 жылдық мерейтой Құдай қаласа ертең басталады сағат 10-да. Біз енді мерейтойдың бағдарламасында осы сағат 10-дарда Жалағаш ауданының орталығында тағзым алаңына сәсілсі еңбек ері, қоғам қайраткерлері Исатай Абдыкаримов пен Алдыберген Бейсеновтің кеуде мүсіндерін қою салтанатты шарасынан басталады. Одан әрі қарай үлкен орталық стадионда мысалы барлық аудан еңбеккерлерін, дихан қауымының озаттарын және де аудан тарапынан берілген Жалағаш ауданының құрметті азаматтарын сол марапаттау рәсімі өтеді стадионда, орталық стадионда. Содан кейін республикалық деңгейде ақындар айтысы өткізіледі. Иә, осы ақындар айтысы туралы сұрасақ, енді жалпы айтыс десе баршамыздың, енді барша қазақтың делебесі озатын халықпыз ғой. Енді осы тұста Нұрмат мырза өзіңіз елімізге белгілі айтыскер ақынсыз. Жаңа айтып отырмыз, ертең үлкен бір республика көлемінде айтыс өтеді деп. Енді өзіңіз бізді бағдарламаған тамашалап отырған көрермендерге толығырақ айтсаңыз, нешеде болады, барша көрермендер шақырып дегенде. Иә, үлкен бір дүбірлі шараның аясында үлкен бір дүбірлі айтыс өтеді. Жүрсін Ерманов ағамыздың өзі келіп жүргізеді айтысты, өзі ақындарды бастап келіп жатыр. Бұл айтыстың шынымен де құрамы, ақындар құрамы өте жоғары. Кейде республикалық Астанада, Алматыда өтіп жатқан айтыстардың құрамында бұндай құрам бола бермейді. Бұл әбден кәдімгі жанашырлықпен жасалған нәрсе екенін көрініп тұр. Мәселен, Шалқарба Ізбасаров, әр облыстың Сендір мен Атайына маңдайалды жүйріктері осы Жалағашқа келе жатыр. Атыраудан Шалқарба Ізбасаров, анау Батыс Қазақстаннан Талғат Мұхи, Алматыдан Рүстем Қайыртайұлы, Астанадан келіп отыр, бірақ шиелінің атынан қатысатын шығар Мейірбек Сұлтанхан, Шымкенттен Кәрима Оралова, Алматыдан Қанат Мырзахан деген сияқты екі дүркін алтын домбыра иегері сол ауданның намысын қорғайтын Мұхтар Ниязов. Осы сынды 10 ақын бақсына ертең айтыста. Бұл айтыстың бағасын көтеретін қазылар алқасының да құрамы өте жақсы жинақталған. Белгілі ақын Қалқаман Сарин және Ана тілі газетінің бас редакторы, белгілі ақын Дауылпаз ақын деп айтсақ болады Жанарбек Әшімжан және Батыс Қазақстан облысы Қадыр Мырзалиев орталығының
директоры қазақ айтысының қайқы қылыша таңған Бауыржан Халиолла, және тұтас қазақтың әнін, даласын әнмен тербеткен Елена Әбтіқалықова, мені осы сынды қазылар алқасы, және сол ауданның атынан талай жерде бақсынаған белгілі төкпе ақын Айтулы Жырау Жүйрік Айдос Рахметов ағамыз осы қазылар құрамында болады. Сондықтан тамаша айтулы бірінен бірі өткен айтыстар болады. Барша көрерменді осы қолы тисе мүмкіндігі болса осы айтысты көруге, өкінбейтін шараны көруге шақырамыз. Енді мен мына нәрсемді жаңа жалғыз өзіме келеңіп кетпейін. Бұл шара, бұл аудио жинақ аудан басшылығының қолдауымен, аудан басында отырған азаматтардың идеясымен жүзеге асқан туынды. Yeah. Мен тек үйлестірушімін, менің қатарымда осы Жалағаш аудандық мәдениет бөлімінің бөлім басшылары, қызметкерлері қатар жұмыс істеді. Сөйтіп 2,5-3 айдың көлемінде осы жинақ жарыққа шықты. Енді психолог ханым да осы бағдарлама аясында сол кісіден де естіп жатырмыз ғой, қазір соңғы 5 жылда жастар арасында кітап оқудың қатты түсіп кеткендігін. Оның себебі бар. Қарадан ханға дейінгі аралықта қазір уақыт деген жоқ болып жатыр. Сондықтан уақыттың тапшылығын бәріміз тартып жатырмыз. Қазір тамақ ішіп отырып кино көреміз, болмаса көлік айдап бара жатып бірдеңені тыңдап кетіп барасымыз келеді, себебі уақыт жоқ. Сондықтан қазір халық заман өзгерген сайын естуге, көруге, оқудан шығып бара жатыр. Соған қарай ауысып бара жатыр. Сондықтан халықтың назары соған бұрылғандықтан біз де соған рухани азығымызды сол бағытта ұсынып қалу ниетімен осы Жалағаш ауданының басшылығының идеясымен шығарудағы мақсат сол. Жалағаш ауданының рухани қазынасына молықсын, кенелсін деген ниетпен. Бәрекелді. Енді Жұпар хан, ауданда кәсіпкерлік саласы туралы тағы да бір толығырақ айтып өтсеңіз. Жалпы енді кәсіпкерліктің дамуы бұл кез келген жалпы экономикалық әлеуметтік ахуалын жақсаруына септігін тигізеді, ол кез келген елдің. Енді осы тұста өзіңізде енді біраз қаржы бөлінді биылғы жыл деп айтып өттіңіз. Жалпы ауданды, мысалы басқа ауданмен салыстырғанда сіздердің кәсіпкерлік саласы даму деңгейі қалай? Биылғы жылдың өзінде қанша тұрғын өз кәсібін дөңгелетіп кетті дегенде сауал туындайды. Шағын және орта кәсіпкерлік әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің негізгі мемлекет басшысы да бұл шағын және орта кәсіпкерлікке қатты мән беріп отыр. Негізгі көрсеткіш деп айтсам да болады. Жалпы ауданда кәсіпкерлік субъектілері 2406, оның ішінде жұмыс істеп тұрғаны 2148. Қазіргі мынау облыс бойынша нысаналы индикаторларға мән қойылған 90%-ға жеткізу деп. Бізде қазір сол 89 бірінші қазандағы есеп бойынша 89.3% сәл-сәл ғана қалып тұр. Бұл мәлімет нені көрсетеді? Кәсіпкерлікті дамытуға, кәсіпкерлікке адамдардың уже құлшынысы бар екен, соған ынтал екендігін көрсетеді ғой. Енді жылда-жылда мынау әртүрлі бағдарламаға барлық тұрғындардың дерегі сәйкес келіп, соған жаңағы құжаттарын өткізіп, енді 248 жоба 1,5 миллиардтан жоғары болып тұр ғой енді 9 айлықтың қорытындысында. Оның ішінде жаңағы мал шаруашылығы бар, егін шаруашылығы бар, сауда саттық бар, сосын мынау қызмет көрсететін субъектілер бар, мынау шаштараз бар, наубайхана бар, кондитерлік өнімдерді өндіру бар, әртүрлі қызмет түрлеріне байланысты адамдардың құлшынысы бар. Оның ішінде енді негізгі Жалағаш кентінен емес, ауылдық елді мекендерден де тартылған кәсіпкерлер бар, жас кәсіпкерлер бар. Және де биылғы жылы осы республикалық бюджеттен, облыстық бюджеттен мына жақсы бизнес идеяларына мемлекеттік гранттар тағайындалды. Соны біздің ауданда 90 кәсіпкер жақсы бизнес идеялармен. Ол деген сөз басқа дамымаған кәсіптерді дамыту ғой енді. Мысалы бізде қазір кәсіпкерліктің ішінде мына қызмет көрсету жаңағы сервисіне қызметтер кешеуілдеп дамып келе тұрған мынау шаштараз, тігін, аяқ киім жөндеу, мұны сол бағытта осы мынау елді мекендерден шыққан осы жас кәсіпкерлер. Жалпы осы салада көп кәсіпкерлік саласында осы қызмет түрлері көп дамып жатыр, сіздер ауданда. Мемлекеттік гранттар сол кәсіп түрлеріне беріліп жатыр ауданда. Ал енді осы биыл баспана мәселесі бойынша тоқталсақ, қоныс тойын тойлағандардың саны көп пе? Алдыңғы жылмен қарағанда салыстырмалы түрде көп шығар. Мынау бізде енді жеке тұрғын үй, тұрғын үй құрылысы енді ауданда бюджет есебінен биылғы жылға салынған жоқ былтырда. Бірақ енді 30 арендалық тұрғын үйге бізде дайындалған жоба сметалық құжаттар 504 миллионға. Бізде енді негізінен енді оны мынау орталық мемлекеттік органдарға республикалық бюджеттен қаржыландыруға құжаттар тапсырылған. Ал енді жалпы жеке тұрғындардың биылғы осы 9 айлықта
9240 шаршы метрге тұрғын үй пайдалануға берілді. Яғни, біздің халықтың жағдай жақсарды деген сөз. Жағни, олар өздеріне жақсы қолайлы, жақсы үйлер салды. Осы мынау мемлекеттік органның есебі бойынша, біз енді осыны жылдың қорытындысымен 14000 шаршы метрге жетеді деп отырмыз. Ал енді қазір енді облыс әкімі мен аудан әкімі арасындағы меморандум бар ғой. Жаңа көрсеткіштерге, жаңа нысаналы көрсеткіштерге қол жеткізу. Қазір біз енді 9-2 болып тұрса, ол нысаналы көрсеткіштерге 12000 шаршы метр болу керек. Ал бізде оны 14000 шаршы метрге жеткізу неміз бар жаңа. Жоғарғы мүмкіншілігіміз жоғары. Енді Жұпар ханым, аудандарыңыз туралы жалпы 80 жыл толып отқаннан бұл енді аз уақыт емес, әрине. Тереңірек сұрағымыз да келіп отыр. Алайда енді біздің бағдарламамыз тікелей эфирде жүріп жатқандықтан бізде уақытпен санасуымыз қажет. Сондықтан біздің бағдарламамызды осы жаңа күн бағдарламасын пайдалана отырып, барша біздің осы сыр тұрғындарын өздеріңіздің ертең өтетін торқалы тойға шақырам десеңіздер, Жалағаш ауданының тұрғындарын құттықтаймын десеңіздер, ізгі ниетіміз білдіремін десеңіздер, мархабат. Нұрмат мырза. Иә, Жалағаш ауданы кейіндеу құрылғанымен көп аудандардың алдында жалпы Жұпар апайымыздан да қанша мәліметтерді естіп қанып отырмыз. Оны мойындаймыз. Иә, идеологиялық жағынан да бұл ауданның көптеген жарқын жұмыстары бар. Жалағаш жерлестермен мақтанады деген әлеуметтік желіде қаншама сол Жалағаш топырағында туған, бірақ сыртта қызмет етіп жатқан қаншама азаматтарды танып біліп отырмыз, ағай апайларымызды, бауырларымызды. Сондықтан Жалағаш жылдан жылға осы жетістігі, жақсылығы арта береді деген сенімдеміз. Үлкен тойдың қарсаңында отырмыз. Жеке бір туған күн тойласақ та шабылық болатын қазақ, ал енді бүкіл тұтас ауданның үлкен мерейтойын тойлайтын кезде бұл үлкен ниетте сол ел отыр. Сондықтан бүкіл барша Қызылорда табанындағы еліміздің қонақтарын, тұрғындарын барлығын осы ауданның мерейтойына шақырамыз. Тек жақсылықта жолығайық. Айшықты шежіресі бар, тарихы терең Жалағаш ауданы енді толық табыстармен өзінің мерейлі мерекесін қарсы алып отыр. Енді ауданымызда осы қос тойын қабат болсын деп, осы ауыл шаруашылығы, егін шаруашылығын қорытындылаудағы бірінші орны 80 жылдық мерей тойы, қос тойы қабат болып жатыр. Ауданымыздың мерейі үстем болсын. Халыққа бірлік, ынтымақ тілеймін. Ақ күріштің фабрикасы атанған Жалағаш ауданының туы биікте желбіресін. Енді Нарбота, жастардың атынан бір сөйлесін. Барлықтарыңызды осы алдымен көріп отырған аудан тұрғындарым және барлық жалағаштықтарды осы ауданымыздың 80 жылдығымен үшін жүректен алдымен құттықтаймын және де құттықтай отырып осы жақсылардың мекені аталған осы Жалағаштың ертеңгі 80 жылдық мерейтойына барлығын үшін жүректен шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер және де мейлі ол ауданымыздың аты бөлек, или түріміз бөлек болғанымен, ұлтымыз бөлек болғанымен, бірақ барлық жерде жақсылық ортақ, мақсат біреу, ол барлығымыз осындай жақсылықтың басында жиылайық деп айттым келеді. Сондықтан барлықтарыңызды осы 80 жылдық мерейтойға шақырамыз, күтеміз, келіңіздер. Дұрыс айтасыз, иә. Бағдарламамыздың төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. 80 жылдық мерейтойларыңыз тағы да құтты болсын. Жалағаш ауданы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Жалағаш ауданы жасай берсін, жайнай берсін, гүлдене берсін, өзіңіз секілді азаматтар көптеп шыға берсін осы ауданнан дейміз. Аман сау болыңыздар. Жатырқап кетпе жаным, мен ертең аттанамын. Жәудіреп от жанарым, неліктен көп қадалды. Жаратқандай
кімсің, шынардай ықтымсың, тек қана ұлт намысы сүйуден биік тұрсың. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріңіз болса, күн нұрлы болсын дейміз, сейсенбі сиқырлы сезімдермен сәулеленсін, тосын сыйлары толастамасын деген тілекпен тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Білгенім 1-9, білмегенім 99 демекші, әлемде сіз бен бізге беймәлім қызықты дүниелер өте көп. Солардың бірі сіздерге күн сайын әріптесім Абылайхан Жүніс әзірлеп жүрген сіз білесіз бе айдарындағы түрлі ақпараттар. Бүгінде өздеріңізге қызықты мәліметтермен бөліспекші, ендеше экранға зер салайық. Әлемдік көлік нарығында немістің Audi компаниясы жаңалық жасады. Көлікті айнасында басқаруға болады дейді 4 дөңгелекті белгісі бар әлемге белгілі компания. Осындай ерекшелігі арқылы тұтынушының назарын аударған көлік құрастырушылардың жоспары жүзеге асқаны секілді. Қос қапталдағы айнаның орнына камера орналастырылған, ал ондағы көріністі көліктің есігіндегі 7 дюймдік экраннан көресіз. Сонымен қоса камераның смартфонға арналған қосымшасын жүктеп телефоннан да қарап отыруға мүмкіндік бар. Жаңа технология алдағы уақытта шығатын Audi e-tron электрокөлігіне енгізіледі. Audi компаниясының өкілдері дәл осы көліктің негізгі артықшылығын жариялап қана қоймай, болашақтағы жоспарларымен де бөлісті. 2020 жылы Audi e-tron GT және осы маркаға ұқсас тағы бір электрокөлікті жарыққа шығаратынын айтты. Ғалымдар таңғалдырудан шаршамас. Citroën француз көлік компаниясының инженерлері Citroën атты көлік ішінде киюге арналған көзілдірік жасап шығарды. Көлікпен ұзақ сапарға шыққан кей жолаушылар асқазандағы жайсыздықтары сезініп, жүрегі айнып, басы айналып жатады. Мұның барлығы ішкі мүшелер жүйесі мен сезім мүшелерінің арасындағы дисбаланс әсерінен туады. Көзілдірік әйнексіз 4 жиектемеден тұрады. Самайдағы екеуі артқа және алға, алдыңғы екеуі оң мен солға бағыттарға арналған. Дөңгелек жиектемелер ішіне жартылай көк сұйықтық толтырылған. Сол арқылы жолаушының сезім мүшелері көк жиектік периферияны бір қалыпта ұстайды. Сөйтіп, көк сұйықтықтың визуалды қалпы ішкі мүшелер жүйесіне оң әсерін беріп, әсіресе бас айналудың алдын алады. Бас айналу мен жүрек айнудың алғашқы белгілері пайда бола бастағанда көзілдірікті 10-15 минут тағып отыру керек екен. Әсері бірден байқалады. Технология барлық сынақтан өтіп бітті. Тәжірибеден өткізген адамдардың 95% құрылғының жарамдылығы мен тиімділігін растаған. Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсың. Ал бойыңыздағы күш пен арманыңыздың асқарына жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт ақыл-ой санаңыздың көк жиегін кеңейту. Білімге ұмтылайық, білгенімізді іске асырайық. Абылайхан, расымен де біз естімеген әлемде қызықтар өте көп екен. Енді саған рахмет, күн сайын осындай қызықты мағлұматтармен бөліскеніңе. Ал әріптесіміз Айдана Махамбетова да латын әліппесін үйретуде жаңа ережелер турасында да қызықты ақпаратпен бөліспек екен бүгін. Иә, сөз ортасында қайталама әріптердің жазылу туралы бірге үйренейік, айдарынан бірге меңгерейік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі дәрісімізде біз қысқарған сөздердің емле ережелеріне тоқталатын боламыз. Басқа әріптерінен қысқарған күрделі атаулар бас әріппен жазылады. Мысалы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, акционерлік қоғам, ашық акционерлік қоғам, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Қосымшалар қысқарған сөздің айтылу заңдылықтарына сәйкес дефис арқылы жазылады. 74-ші ереже. Ағылшын тіліндегі атауы бойынша қысқарған
әлемдік мәртебесі жоғары халықаралық ұйым атаулары түп нұсқа тіліндегідей жазылады. Мәселен, ЮНЕСКО, НАТО, ЭКСПО. Қосымшалар қысқарған сөздің айтылуына қарай дефис арқылы жалғанады. ЮНЕСКО-ның, НАТО-ның. Келесі ереже. Аралас қысқарған сөздер төмендегідей жазылады. Қазақ ұлттық университеті, Еуропалық одақ. Қосымшалар соңғы буынға үндесім заңдылығы бойынша жалғанады. Мәселен, қазудың, Еуроодақтың. Осымен дәрісіміз аяқталды. Келесте кездескенше. Жаңа қазақ әліппейін бірге үйренейік. Келі эфирде ақпараты танымдық жаңалық бағдарламасы хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Сүйіншілетін жаңалығымыз бар ағайын жерлесіміз Нұрсұлтан Алтынбек Фуджейра қаласында бокстан жасөспірімдер арасында өткен Азия чемпионатының күміс жүлдегері атанды. Айта кетек, 16 жасар сыр боксшысы биылғы жылдың қаңтар айында Қазақстан чемпионы атанған болатын. Халықаралық жарыстарда еліміздің көк байрағын көкке желбіретуді мақсат еткен Нұрсұлтанның алар асуларымен бағындырар белестерінің көп болатындығына біз сенеміз. Сәлден соң Нұрсұлтан Алтынбек жаңа күнің төрінде қонақта болады. Егер жеңімпаз спортшымызды құттықтайын десеңіздер, хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 2790-20, қала коды 7242. Ал қазір арнада әсемен кейін қайтаға ұшамыз. Спорт, спорт, спорт.
қалауы спорт, спорт, спорт. Жастардың қалауы спорт, спорт, спорт. Жеңістің алауы, ерліктің алаңы спорт. Қадірменді көрермен, өздеріңізге әлгінде ғана уәдеткенімізде мінекей. Нұрсұлтанда біздің жаңа күн төріне келіп жайғасты, өзің жаттықтырушысы Жаңабек Алиев мырзамен. Жаңа күн төріне қош келдіңіздер. Мінекей жуырда ғана Фуджейра қаласына бокстан жасөспірімдер арасында өткен чемпионатта күміс жүлде алып, біздің қоржынымызды бір медальмен толықтырды. Нұрсұлтан, шын жүректен жеңісімен құттықтаймыз. Енді әңгімемізді осы чемпионаттан бастасақ, бұл додаға қанша елдің спортшылары келіп қатысты дегенде? Бұл додаға Фуджейра қаласында өткен жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионатында 26 елден келді қатысушы спортшылар. Және де бұның бір ерекшелігі осы Азия чемпионатына биылдан бастап қыздар құрама командасы, яғни қыздардың Азия чемпионаты бірге, олдармен бірге бірігіп өткізді. Спортшылар жалпы қай деңгейде өткізді бұл чемпионат? Деңгейі жақсы, жоғары деңгейде өткізді. 170-ге жуық ер балдар, 96 қыз балдар қатысты осы Азия чемпионатына. Мінекей, енді осы әлемнің 26 елінен келген осынау чемпионатта біздің Нұрсұлтан жеңіс торынан көрініп, қоржынымызды күміс жүлдемен толықтырды. Ал енді Нұрсұлтан, қай елдің спортшыларымен өзің бақ сынастың? Бірінші кездесуім қырғыз спортшысы болды. Өте мықты спортшы, бұрын көріп жүргем жарыстарда. Оны 5-0 есебімен жеңдім. Екінші спортшы Филиппин спортшысы. Ол да өте жақсы спортшы, осал емес, әрине кез келген спортшы. Қай жерде бір есе жіберіп қойдың, енді бұл осы спортшыдан бір әттеген ай деген түсіп болды ма? Осы Пилифин спортшысынан ба? Жоқ, жақсы істедім тоже бұл менде. Үшінші кездесуім ширек финал. Ширек финал, пол финал. Өзбек боксшысымен шықтым. Өзбек боксшысы осы жарыстың фаворит десек те болады. Бұдан бұрын Үндістан боксшысын жеңіп, мықты Үндістан боксшысын жеңіп, жақсы көрініп келеатқан боксшы. Осы жарыстың фавориттерінің бірі. Оны да 5-0 есебімен ең мықты болған екен. Ең қиын қарсылас осы өзбек боксшысы болды мен үшін осы жарыстағы. Оны да 5-0 есебімен жеңіп, алланың қалауымен финалға шықтық. Финалда тәжік боксшынан енді есе жіберіп қойдық 3-2 есебімен. Үш раундқа дейін барды. Өзі 3 раунд біз бокс. Тәжік спортшысынан енді сәл ғана бір есе жіберіп қойдым дейсің ғой, жоқ, ол да жақсы көрсеткіш өте. Енді жалпы Нұрсұлтан, сен осы бокспен айналысып келе жатқанда қанша уақыт болды, неше жастан бастап айналысасың? Мен 4-ші сынып бітіргенден бастап, 5-ші сыныптан бастап айналысамын. Қазір уақытта 6 жылдай болып қалды айналысқаным. Осы кішкентай кезінен бастап осы боксқа деген қызығушылығың туындады ғой жалпы, әлде сені біреу енді мүмкін отбасыңнан, мүмкін достарың біреу енді ертіп келген шығар? Жалпы осы боксқа өзімнің ағам спортшы болған, күреске қатысқан, және сол спортқа қатысты деп айтты. Үй жақтағы балдармен бәріміз бокс спортына бар. Осы отбасында осы ағаң, жалпы спортқа келуіне бір қадам бастырған. Енді жалпы бұл Нұрсұлтан, сенің алғашқы жеңісің емес. Енді бұдан өзге жетістіктермен де бізбен бөлісе отырсаң, жалпы тағы бұдан өзге қандай жарыстарға қатыстың? Үлкен жарыстарымды айта кетейін. Алғаш рет чемпион Қазақстан болдым. Қазақстан Республикасының жеңімпазы болдым. Одан кейін жолымыз ашылды, Аллаға шүкір. Болгария еліне барып, екінші орын алдым. Одан кейін Сербияға барып, ол да тоже үлкен жарыстардың бірі болды. Ол жарыс Қазақстан елін көк туын желбіретіп, бірінші орын алдым. Ол да үлкен жеңіс. Енді Жаңабек мырза, шәкіртсіз ұстаз тұл демей ме? Енді өзіңіздің Сыр елінде намысын қорғап жүрген қандай шәкірттеріңізбен мақтанасыз? Нұрсұлтаннан өзге. Нұрсұлтаннан өзге, енді мен алғашқы түлектерім дейді ғой, алғашқы оқушыларымның бірі осы Нұрсұлтандардан басталып жатыр менде. Алғашқы баспалдақ жаман емес, өте керемет.
Енді биылғы Қазақстан чемпионатында болса, Алтынбек Нұрсұлтаннан бөліп, тағы Димаш деген оқушым болды. Ол бала да құрамада болды. Сәл енді ол салмақ, бізде салмақ дәрежесі болады, несі болады. Сол салмақты ұстай алмауына байланысты, енді басқа салмаққа өтуіне байланысты ол жігіт Азия чемпионатына сәл нестеп қалды. Сол енді қазір бұл бокс спортына қанша жастар қатысуда қазір? Енді жалпы қазақтың спорты дейді ғой, бокс. Не только футбол неден бөлек осы өзіміздің қазақтың қарадомалақ балдары өзі. Жаңа төбелескен неге жақында болады. Енді көбінесе осы бокс түрін таңдайды ғой қазақтың балдары. Жалпы біздің аймақта осы спорт түрлерінің ішінен бокс спортының даму деңгейі өте жоғары деп айта аласыз ғой, жалпы жастардың қызығушылығы. Қазіргі уақытта әрине Қоңқабаев, Қамшыбек бар, Тұрсынбай Құлахметов бар. Сол ағаларын еліктеп осы жас балдар осы өсіп келе жатыр. Жаман емес, жақсы. Бұрынғы неге қараған кезде бокстың несі дамып келе жатыр. Керемет. Енді Нұрсұлтан әрбір адамның өзінің үлгі тұтатын ұстазы болады. Ал енді сен өзіңнің үлгі тұтатын қандай адамды айта аласың? Үлгі тұтамын деп әрине қазақ елінің кез келген батыр жігіттерін үлгі тұтуға, мақтан тұтуға келеді. Бүкіл сай деп айта аламын. Оның ішінде әрине Серік Сәпиев, олимпиада чемпионы, Бақтияр Артаев деген кісілер, Бекзат Саттарханов, кез келген спортшыны алдыға үлгі тұтуға болады әрине. Ал мен өзім сол кісілердің бәрін үлгі тұтамын десем де болады. Әрбір жекпе-жегін көріп, мотивация алып дегендей. Бәрекелді, қуанамыз. Енді әлгінде ғана айтып кеттік, енді сен тұр, мен атайын дейтін спортшылардың легі біздің аймақта өте көп, мақтан айтуымыз керек біз. Енді бұл жастардың жалпы спортқа деген қызығушылығы, ынтасын өте жоғары екен байқатты әдейі. Дегенмен де Нұрсұлтан өзіңнен сұрасақ, өзінің қатарластарының арасында енді бұл спорт дейміз, оның ішінде боксқа қызығушылығы қалай? Қатарластарымның көп, біраз боксшы болды, мен бірге қатысқан, әрине бәрін арманы. Сен жеткен, мысалы, біздің еліміздің көк парағын көкте желбіретіп дегенде, мысалы, жеңіс тұғырынан көрініп жатырсың, олдай өзің қатарластарыңа бір мотивация болып, осы боксқа келейін дегенде бір өзің сыныптастарың болсын, жалпы бар ма достарыңның арасында? Көп, әрине, менен сұрап, сіз сен қаяққа қатысасың, мен де барайын, қасыңа ертіп жүрші дейтіндер де болды. Жастардың арасында да қазір енді көбіміз ағай айтып отыр ғой, футболдан қарағанда бокс қазақ елінің бетбұрысқасы көп, иә? Көп бокс қатысатын балдар. Енді осы орайда сұрап өтсең, енді Жаңабек мырза, жалпы өзіңіз осы бокс спортына әрбір келетін спортшыға, иә, қандай талаптар қоясыз жалпы? Бойынан ондай қандай қасиеттер табуы керек ол спортшының? Енді спортқа келгеннен кейін кішкене болса да спортқа бейімдеу, шыдамды, кішкене қиыншылықтар болады, нелер болады, сондай да сәл көтере алатын, шыдай алатын балаларды былай қарап, өзінің құлшыныстары болады кейбір балалардың спортқа деген. Сондай балалардан, сондай балаларды қабылдаймыз. Енді 10 жастан бастап қабылдайды бокске. Енді көбіне енді бұл боксқа жалпы ер азаматтардың келетіні белгілі. Дегенмен де енді қыздар жағы, иә, осы нәзік жандар қауымынан келу жағы қалай қазір? Қыздар жағы бізде де кішкене енді дамып келе жатыр. Яғни осында ол қыздарды дайындайтын жаттықтырушылар бар. Ер балдар, қыз балдар деп. Но қазіргі жағдайда дамып келе жатып қызылорда да, қатысам деушілер де келіп жатыр. Енді үйіндегілер кей атамалар қарсы болып жатыр оғанда. Сәл қатысады, қайтып кетіп қалатын жағдайлар болады. Ер азаматтар қауымы, көп спортқа келетін. Енді біздің тікелей эфирде бағдарламамыз пайдалана отырып, енді біз қаншама өзің секілді жастар көріп отыр дегенде бір мотивация болсын, осы спортқа бір
ынта жігерін оятып, жалпы спортпен айналысудың пайдасы туралы бір айтсаң? Қазір көбінесе жастар көшеде жүргенді көбінесе жақсы көреді. Әрине, қазақ елінің көк туын көкке желбіретіп, кенге не жетсінен. Шебір, ол үшін әрине еңбек ету керек біріншіден. Спортпен айналысу керек, ерінбеу керек. Оңай емес әрине бәрі. Бірақ соған төзе біл. Алып қосаңыздар ма? Қазір енді спортқа осындай нелерге келіп отқан жастар көп. Бірақ көбінесе соңына дейін күреспейді кейбір балдар. Ішіндегі ең мықтылар дегенде ол. Сонда іштегі жалқаулықты жеңіп, аяғына дейін күресе білу керек, еңбек ете білу керек. Соның нәтижесінде Нұрсұлтан секілді бір үлкен жетістікке жетеді дейсіз ғой. Керемет, Жаңабек мырза, енді бастамаларыңыз өте керемет. Дегенмен де осы алдағы уақыттарда басқа да бір өңірлерімізбен бірге байланыс жасап, осындай спорт үйірмелерімен жалпы байланыстарыңыз қалай басқа өңірлермен? Тәжірибе алмасуда, иә? Тәжірибе алмасу жақсы. Осы чемпионат алдында, чемпионат Қазақстан алдында біз Талдықорған қаласына барып дайындалдық осы жігіттермен. Осы Нұрсұлтан бар, тағы да Қызылорданың нелері бар, спортшылар бар. Осындай чемпионаттардың нелерінің алдында осындай басқа қалаларға барып, бірігіп, жаттығу жасап, солай етіп тұрамыз. Енді рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп, жаңа күн төріне келіп, мазмұнды сұхбат бергендеріңізге, еліміздің көк туын көкте желбіретіп, қашанда осындай жеңіс тұғырынан көрініп, ел мерейін асыра беріңіздер деген тілек білдіреміз. Жағымды жаңалықпен осы жаңа күн төрінде қауыша берейік, жүздесе берейік, аман сау болыңыздар. Рахмет сіздерге де. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.kizlarda.tv.kz ресми сайтымыздан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Көңілдеріңіз көктемдей жаңарып, ырыздық несібелеріңіз молая берсін. Жаңа күн жарқын жаңалықтарға толы болсын. Ертең сағат 13:45-те қайта қауышатын боламыз. Телеарнамен бірге болыңыздар. Амандықта жүздескенше. Hey!
өскен асқарды. Ай, сен бір шынар, бір көруге жүзіңді. Болдым құмар әйдәйді. Жорғадай, ақ бекеш манатай қызылдан бұрлатай, айдай құрбым заулатша. Құрбым заулатшы.